Армысыздар, құрметті көрермен, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, Суырда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріміз. Қауіпсіз елді жаһанды алаңдатқан коронавирус жұқпасы елімізде тіркелген жоқ. Бүгін вице-премьер Бердібек Сапарбаев ресми мәлімдеме жасады. Сақтансаң сақтайды. Алматы облысында су тасу қаупі бар, 41 участок бар. Бүгін облыстық әкімдікте көктемгі су тасқыны дайындығы пысықталды. Облыстық ЖС басқармасымен бірге отработайте, представьте, заранее мероприятие. Қай жерде қандай оқу жаттығу өткізесіздер, ол бекер өтпесін. Кешелі бері Талдықорғанда 750 тоннадан аса көмір тегін таратылды. Қайырлы істі қаланың Атымтай Жомарты мұқтаж жандарға үлестіріп жатыр. Көп балалы ана бар, содан кейін көп балалы. Міне жолдар. 1-2 тоннадан береміз. Елімізде коронавирус жоқ, сондықтан мектептер карантинге жабылмайды. Шекарадағы бақылау күшейтілген. Әуежайлар мен теміржол вокзалдары қатаң режимде жұмыс істеп тұр, деді Бердібек Сапарбаев парламент өткен мәжілісте. Қыстың бірінші айында елімізден 680 турист Қытай мемлекетіне демалуға кеткен. Олардың жартысы елге оралды. Ухань қаласындағы эпидемиологиялық ошақта қазақстандық 98 студент тіркелген. Қазақ-қытай шекарасында 2500 жерлесіміз жұмыс істейді. Оларды елге алып келуге тікұшақтар дайын тұр. Тек елшіліктер арасында жұмыстар шешіліп жатқан көрінеді. Егер ол студенттерді әкелетін болсақ, біз алдыңғы карантин жасаймыз оларға. Оларға біз қазіргі дайындап қойған емханамыз бар. Сол емханаға апарып, оларды 14 күн біз тәртіп сондай. 14 күн бойы оларды біз емдейміз, тиісті шараларды қолданамыз. Одан кейін оларды тексереміз, диагностиканы жасаймыз, лабораторияға олардың ана қандарын, басқаларын бәрін алып жібереміз. Лабораторияға бізге береді. Менің қанның барлығы таза, ешқандай қауіп жоқ деп. Сол кезде ғана біз оларды шығарамыз. Бұлайша болмайды. Олар мысалы, қазір тыңдаш, олар мысалы аэропортқа Нұрсұлтанның немесе Алматының ұшып келетін болса, ешкімге оларды қатыстырмай, сол жерден біздің қызметкерлер, медицинаның қызметкерлері, шекара басқалары оларды күтіп алады, автобусқа отырғызады, жаңағы белгіленген емханаға алып келеді. Қытайдағы студенттерді алып келуге қатысты халықтың пікірі екіге жарылды. Біреулер олар өте қауіпті деп санаса, кей жерлестеріміз оларды алып келуге міндеттіміз деп есептейді. Ал депутаттар шеттегі адам келу келмейтінін өзі шешуі тиіс дейді. Әрбір адам өзінің жағдайын өзі шешу керек. Егер ол жерде адам оқып жүрсе, я жұмысын істеп жүрсе, ол бәрін тастап келе ала ма, келе алмай ма? Оны әрбір адам өзі шешу керек. Мәжбүрлі түрде алып келуге болмайды. Мен ойлаймын, онда керек емес. Қытай Халық Республикасындағы коронавируске байланысты облыста осы дерттің алдын алу жолын түсіндіру күшейтілді. Облыстық денсаулық сақтау мамандары халыққа аспан асты елінде өршіп тұрған дерттің белгілерімен одан сақтану жолдарымен бөлісті. Эпидемиолог маман жастар ресурстық орталық қызметкерлерімен кездесіп, инфекциялық ауру жайында кеңінен ақпарат берді. Жас буынның көкейесті сауалдарына тұшымды жауап берді. Сонымен қатар олар қоғамдық орындарда бетперде тағу өз қауіпсіздігі екенін айтты. Жеке бас гигиенасы тағы бар. Мұнан бөлек мамандар Қытай мемлекетіне уақытша шықпауға кеңес берді. Ол адам денесінің қызуының өте жоғары көрсеткішке дейін көтерілуі, демікпе пайда болуы, ауа жетіспеушілік және жөтел, ол негізгі белгілер осындай. Ол сақ болу үшін жеке бас гигиенасын сақтауды негізгі бірінші орынға қойдық. Екіншіден көптеген адамдар шоғырланған жерлерде жеке бас денсаулығын сақтау үшін арнайы тұмшалар кию. 17 аудан 3 қалада жастар ресурстық орталығымен, еріктілермен және де дәрігер мамандарымызбен түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, көпшілік орындарда, базарларда, вокзалдарда ақпараттық үнпарақшалар таратып, алдын алу жұмыстарын жастар арасында, қоғам арасында сосын қолға алып жүзеге асырып жатырмыз. Инстаграм, Фейсбук, басқа да әлеуметтік желілерде таратып жатырмыз. Сақтансаң сақтайды. Енді бір айда қар көбесі сөгіліп, жердің тоңы жіби бастайды. Сол кезде өзен көлдер арнасынан асып, сел жүретіні белгілі. Биылғы жауған ақ ұлпаның мөлшері қалың деп отыр мамандар. Бүгінгі күнге облыс аумағында су тасу қаупі бар деген 41 участок анықталыпты. Елді мекендердің жауапты маусымға дайындығын облыс әкімінің бірінші орынбасары пысықтап алды. Апаттың алдын алу жұмыстарына салғырт танытып отырған бірқатар ауданға ескерту жасады.
Көктем төтенше жағдай қызметкерлер үшін тағы бір мазасыз маусым. Олай дейтініміз, еліміздегі таулы аумақтың басым бөлігі біздің өңірде. Оңтүстіктегі Іле, Талғар, Қарасай мен Күнгейдегі Кербұлақ. Биылда бұл өлкелерге қар қалың түсті. Қар суының астында қалмас үшін аймақтар қазірден қамданып жатыр. Бүгінге дейін 987 шақырым арық тазартылып, 30 мың текше метр қардан аршылыпты. ДРГП «Қазгидромет» на февраль месяц. Ләзәт Махатулла, қазіргі таңда облыста жағдай қалыпты. Қазгидрометтің ақпаратынша, ақпанға ауарайы 2-ден 13 градусқа дейін суық күтіліп отыр. Облыстық комиссия қазіргі таңда барлық өңірлердегі қар мөлшерін анықтап шықты. Қауіпсіздік мақсатында 96 гидропост орнатылды. Елді мекендердегі жағдай күн сайын мониторинг арқылы беріліп отыр. Селекторлық жиында облыс әкімінің бірінші орынбасары аудандардың дайындығын бір тексеріп алды. Әрбірімен онлайн режимде байланысқа шығып, әкімдердің ақпарын тыңдады. Қарасай ауданында жауапты кезеңге 182 адам, 51 техника жұмылдырылыпты, 17 канал тазартылыпты. Іледеде төтенше жағдай жұмыстары ілгері, 34 су қоймасы бар, 14 апаттық құтқару қызметі жасақталыпты. Десе де көктемгі тасқын кезіне әзірлік кейбір аудандарда баяу. Салғырттық танытқан аудан басшылары бүгінгі жиынға да қатыспады. Талғар, Алакөл, Еңбекшіқазақ, Ұйғыр аудандарының әкімдеріне Ләззат Тұрлашев ескерту жасады. Мына комиссияның отырысына қатыспайтын әкімдерге су тасып кетсе, күрек астында бетсін. Бір тиын да бөлмейсің. Өзі проанализируйте, вот последний мына бір жылдың ішінде қанша біз комиссия өткіздік. Қайсына қай әкімдер қатысты, қандай себептермен қатыспады. Қатыспаған әкімдерге, значит, жаңағы тәуелсіздік бәрі нормально, олар өздері ақ справиться. Онда қатыспай ақ қойсын. Жиында тұрғын үйлерге газ датчиктерін орнату мәселесі де қаралды. Тұрмысы төмен аз қамтылған отбасыларға жасалып жатқан бастамада Талдықорған жақсы нәтиже көрсетіп отыр. 1621 қондырғы сатып алыныпты, 1206-сы бүгінгі күні жанұяларға үлестірілген. Ал Ескелді ауданы бұл істе кейін қалып келеді. 2449 сатып алдыңыздар, 1049-ы орнатылмай тұр, солай ма? 3 күннің ішінде сібердіз. Шүкінің үшінде маған чез доложится. 169 миллион тенге облыс әкім бөліп отыр ақшаны. Сіздерге осындай елдің қауіпсіздігін әлеуметтік салада нашар семьяларға датчик қойып берсіндер. А сіздер дайын дүниен, шайнап берген дүниен жұтамай отырсындар. Жалпы алдағы көктемгі су тасқынының алдын алу жұмысына 2,1 миллиард теңге бөлінген. Қазіргі таңда облыс аумағында 368 гидротехникалық құрылым бар. Әрқайсысы үздіксіз жұмыс үстінде, төтенше жағдай қызметкерлері бақылауға алып, мониторингті күшейткен. Жиында Ләззат Тұрлашев әлі де болса әзірлікті бақылауда ұстап, табиғат тосын мінез танытқанда тосылып қалмауды ескертті. Камшат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Талдықорған. Жолда абай болыңыздар, кеше Алматы облысында екі адам көлік апатынан көз жұмды. Тағы үшеуі ауруханаға жеткізілген. Оқиға Шарал Достық автожолының 4-ші шақырымында болған. Облыстық білім басқармасының мәліметінше зардап шеккен 3 азамат мектеп директорының орынбасары мен психолог маман. Ал көлікті тізгіндеген жүргізуші аудандық білім бөлімінің бас маманы. Олар Қабанбай ауылынан Шарал қаласына жиналысқа келе жатыпты. Қазір осы іске қатысты Алакөл ауданының әкімі Әлібек Шақанбаевтың тікелей тапсырмасы мен қызметтік тексеру жұмыстары басталды. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 4-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Қазіргі уақытта іс облыстық тергеу басқармасының өндірісінде алдын ала болжам бойынша жолдағы тайғақ салдарынан бір жүргізушінің қарсы бағытқа шығып соғылуы ықтимал деген болжам қарастырылуда. В 2020 жылы Сарқан ауданында 50 мегаваттық жел, 2 мегаваттық су электр станциясы салынады. Негізгі капиталға 17 миллиард теңге инвестиция тартылмақ. Бұл туралы аудан әкімі Марат Разбеков аудан тұрғындары алдындағы қорытынды есеп беру жиынында айтты. Жалпы ауыл шаруашылықты аймақ 2019 жылдан табыспен шығып отыр. Әйтсе де шешімін күткен мәселелер бар. Бұл туралы есептік жиында айтылды. Сюжеттен көрейік. Сархан ауданында су тапшы. Әсіресе Кәкімжан Қазыбаев пен Қарабөгет ауылдық округіндегі еркін ауылындағылар ауыз суға жарымай отыр. Тұрғындары таза суды тасып ішеді. Айта кетерлігі 2000 жылдары бұл ауылға ауыз су мәселесін шешу үшін бюджеттен қаражат бөлінген. Сметалық құжаттар жасалынған.
Алайда қаражаттың жетіспеуінен сапалы су жүйесін тарту уақытша тоқтатылған. Есепті кездесуге арнайы қатысқан облыс әкімінің орынбасары Бағдат Манзоров су мәселесі аяқсыз қалмайтынын айтты. Яғни биыл елді мекендерді тіршілік нәрімен қамту 95%-дан 98% көрсетішке артпақ. Енді мен қазір ауданның әкімімен де сөйлестім, алдында да заявка болған. Осы бюджетте қарап болған бірінші проектке ақша бөлдіртеміз. Енді ол көп қымбат бола қоймас, бір 15-20 миллион төңірегі болар. Проектісі, оның тарифі бар. Осы дүйсенбі күні мен қазір командировкада болам. Ертең осы дүйсенбі күні келіп, осыны қолға аламыз. Қолға аламыз, ұсыныстар жасаймыз. Жалпы біз облыс бойынша 93% суды жалпы шешіп тастағанбыз. Бір 6-7% алыстағы бір аздаған ауылдар қалған. Жалпы биылғы жыл толығымен бітіруіміз керек суларды. Есептік жиында аудан әкімі өткен жылға есеп берді. Айтуынша, қай салада да ілгерілеушілік бар. Мәселен, өнеркәсіп өндірісінде 6,3 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. Аграрлық сала бойынша өндірілген өнім көлемі 45,19 миллиард теңгеге жеткен. Мал басы мен егін шаруашылығында да түсім мол. Жергілікті дихандар былтыр 98 мыңнан астам гектарға соқа салған. Соның 55 мыңына дәнді дақыл себіліп, 138 мың тоннаға жуық астық жиналды. Жалпы несібесін жерден іздеген ағайын егіс алқаптарын жылдан жылға ұлғайтуда. Себебі бұл өңір түгін тартсаң майы шығатын құнарлы мекен. Мақсат пен міндет межеленді. Саялы Сархан ауданда биыл жел, су, электр станциясынан бөлек өңірде дәрілік шөп өңдеу зауыты ашылады. Яғни Азия Голд серіктестігі жылына 200 тонна дайын өнім болатын дәрілік шөптерді қайта өңдемек. Осылайша жобаны іске асыру барысында 30 тұрақты жаңа жұмыс орнын ашу жоспарланған. Жалпы ішкі өнімнің көлемі 63 миллиардтан асты. 63 миллиард бұл енді өте жақсы көрсеткіш деп айтуға болады біздің кішкентай ауданға. Дегенмен де әлі істейтін жұмыстар көп. Мысалы, биылға жоспарлап отырмыз. Қазақ биф деген серіктестік 10 мың басқа арналған 3 мал бордаққа жерін ашпақшы. Соның жер мәселесін, басқа да мәселесін шешу біз міндетпіз. Сонымен қатар осы биыл бұрын бір 30 жыл тұрып болған жаңағы емхананың ғимараты, бұл жаңа тұрып болған болатын. Осы 2 жыл болды, құрылысы жасалынып, биыл іске қосамыз деп отыр. Ол жерде жаңағы многопрофильный ауданаралық сондай бір үлкен больница іске қосылады. Биыл сондай-ақ көпбалалы отбасылар мен аз қамтылған жанұяларды тұрғын үймен қамтамасыз етуге 6200 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілмек. Осы орайда 5 қабатты 50 пәтерлі тұрғын үй мен қос қабатты 20 баспананың құрылыс жұмыстары басталды. Жалпы өзге салада да өсім қарқынды. Әйткенмен халықтың өмір сүру сапасын жақсартуда қолға алынуы тиіс іс аз емес. Экономикалық өсім бар, келесі жылдың нақты жоспарлары бар, 2020 жылы қаншама инвестиция керейін деп отыр. Мұны қызылша өндірісінде көптеген жұмыстар жасалып жатыр. Ал жалпы биылғы жылда біз облыс бойынша газдандыру жылы деп атап жатырмыз. Жалпы облысымызда 2 миллион 52 адам болатын болса, бүгінгі күні 1 миллион 400 адам газ алуға мүмкіндік жасадық. Ендігі мақсат біздің осы магистралды трубаларды неге тартсақ? Ақсу ауданы, Сарқанд ауданы, Алакөл ауданына тарту. Жалпы 100% біз қамтуымыз керек. Марат Мелісұлы баяндамадан соң аудан тұрғындарының сұрағына жауап берді. Көптің айтуынша, жылу құбырлары жүргізілген көшелердің күйі сын көтермейді. Көктемгі күзгі лайсаңда адам тұрмақ, көлік жүре алмайды. Бұл сауалға аймақ басшысы биыл қала аумағындағы 7 көшеге жөндеу жұмыстары жүргізілетіндігін жеткізді. Жалпы аудан әкімінің қорытынды есебінде көтерілген мәселелер талқыланып, тиісті орындарға тапсырма берілді. Ал есептен кейін өңір басшысы жер, тұрғын үй, жол мәселелері бойынша аудан азаматтарын қабылдап, жергілікті халықты толғандырған мәселелердің мәнісін сұрап білді. Елдана Серікбайқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы, Сархан ауданынан. Бала саны 7-ден асатын отбасыларға төленетін жәрдемақы сомасы артуы мүмкін. Жаңа жылдың қаңтарынан бастап көп балалы отбасылардың табысына қарамастан бөлек жәрдемақы енгізілген болатын. Одан әр балаға 10600 теңге қарастырылған.
Заң жобасында 7 және одан көп балаға 74 мың теңге төлеу көзделген. Бірақ көп балалы ұғымы тек 7-мен шектеліп қалмауы тиіс. Себебі елімізде одан да көп балалы отбасылар бар. Мысалы, солтүстік Қазақстан облысында кәмелетке толмаған 15 баласы бар отбасы бар екен. Сондықтан 7-ден көп баласы бар жанұяларға төленетін жәрдемақыны көбейту қаралып отыр. Бұл өзгеріс үкіметтің толық келісімінен өткен, енді парламенттің қарауына жіберіледі. Әртүрлі тәсілдерін қарап, қаржыны да есептеп көріп жатырмыз, бірақ бұл мәселе қаржы мүмкіндігіне байланысты. Мысалы, бізде көп балалы жанұялар жаңа. И у других коллег вопрос. Мен жауап берейін. Қазір депутаттардың тарапынан сол біздің қабылданған заңға өзгеріс ұсынылып отыр. Біз оны толығымен қолдадық. Сөйтіп, Құдай қаласа, сол заң қабылданады. Қазір үкіметтен шығып қайтып келеді парламентке. Ол кезде біз мысалы, мен жобалап айтайын, егер 7 балаға және 74 дедік пе, 8 балаға 85, 9 балаға 96, 15 балаға 160 мың теңгедей белгіленеді. Оған тиісті қаражатты біз өзімізді қарастырдық. Бізде тіпті кәмелет жасқа толмаған 15 баласы бар, бір жанұя бар екен солтүстік Қазақстан облысында. Биыл тілдерді дамыту мен қолданудың 2011-2020 жылдарға арналған бағдарламасы аяқталды. 9 жылды қамтыған бастамада ана тіліміздің аясын кеңейтіп, оған сұранысты жетілдіру көзделген. Қазақ тілді құжат айналымын жүйелендіру, білім беру мекемелеріндегі оқытудың әдіснамасын дамыту тағы бар. Сонымен тұтас бір кезеңді бағдарлама өңірде қалай жүзеге асты, нәтижесі қандай, сюжеттен көрейік. Тәрбие басы тілдесек, оны үйрету бала бақшадан басталатыны анық. Қазір өрендердің осы ана тілді қалай меңгеріп жатқанын білу үшін арнай жасақталған комиссия бірнеше мекемені аралады. Бас сұққан алғашқы нысан қаладағы номер 42-ші бала бақша. Кіріп барғанда бірден көзге түскені орыс тілді мына жазба болды. Шығу кіру белгілі орыс тілдеген. Негізі екі тілде болу керек қой, немесе шығу деп жазылып тұру керек. Алғашқы ескертуден соң тіл маманы бірден құжаттарды алдырды. Тілдік заңдылықтардың сақталуын, іс-қағаздардың жүргізілуін, әдістемелік жағын қарап шықты. 20 жылға арналған бағдарлама қамтылған деп болады. Шаралар өткізілген. Мекемедегі мемлекеттік тілді оқыту әдіснамасын маман жақсы деп бағалады. Құжаттарды жүргізуде де жүйелілік байқалды. Бірақ дәліздегі тағы бір қателік аудармада. Асмәзіріне көз тастадық, мұнда да қазақша, орысша аралас сөздер. Мен печенье деген сөзден орыс тілден келіп тұр. Аудармасы болады е? Балабақша 280 орындық, 12 топ оқытылып жатыр. 8-і қазақ болса, 4-еуі орыс тобы. Бұлдырлаған бұл бүлдіршіндердің барлығы мемлекеттік тілде сөйлейді. Арасынан қазақ тілін еркін меңгерген 4 жасар Артемді байқап қалдық. Отан тарих, отан тіл, отан өлен, отан зыл. Қазір байқап отырсаңыздар, өзге ұлт өкілдері балаларын қазақша балабақшаға бере тұрғандар көп. Біз қазақтар көбіне қазір ағылшын, орысша диктерінде тағы береміз. Сатириктің сахнада айтқан сөзіне күлеміз, күлдіре айтқан сөздің шындық екенін білеміз. Күнделікті өмірде де таныс жағдай. Кішкентайын жетектеген ананың, әкенің бірге орысша шүлдірлескенін көргенде іштей қынжыласың. Осындайда ойға оралатыны тәрбие, тал бесіктен. Мұнда қалай? Жағдайды білу үшін мамандарды сөзге тарттық. Бүгінгі күні ата-аналар жаңағы мемлекеттік тілге деген қызығушылығы жоғары, себебі кішкентай бүлдіршіндердің бірден тек өзінің ана тілінде ғана емес, мемлекеттік тілде сөйлей алуын қалайтын ата-аналардың саны артып келеді. Ал бұл Ұйғыр ауданындағы Аяла балабақшасы. Мекеме 2012 жылы жұмысын бастаған. Қазір мұнда 100 бала тәрбиеленіп жатыр. Бүлдіршіндерге тіл үйрету мұнда да жақсы жолға қойылыпты. Үйренуге тырысады. Себебі бізде де бәрі қазақ тілінде жақсы сөйлейді. Өзге ұлттардан да сұраныс бар. Именно қазақ тілін үйренуге талпынады олар. Қазақ тілін білсек, бұл мемлекеттік тіл деп қызығушылығы осы соңғы жылдарда өте жоғары болып жатыр. Тілдерді дамыту мен қолданудың мемлекеттік бағдарламасының тағы бір жетістігі жоғарыда айтқан құжат айналымы. Соңғы 3 жылда бұл көрсеткіш 100%-ға жетіпті. Жалпы еліміз бойынша 200-ге жуық елді мекен қазақшаланған. Ал жоғары оқу орнында қазақ тілінде білім беру 83%-ға жеткен. Қамшат Мұхамеджан, Ержан Дүйсен, Мәди Байбосын, Жетісу арнасы, Талдықорған.
Қазақ поэзиясының кемеңгері ағартушы Абай Құнанбайұлының жырларын жатқа білмейтін қазақ кемдеген. Данышпан тірісінде 176 өлең, 3 поэма, 56 аударма, 45 қара сөз жазып өскелең ұрпаққа өшпес мұра қалдырды. Облысымызда ғұлама ақынның тұтас поэмаларымен 200-ден астам шығармасын бойтұмар еткен таланттар да бар. Жансая Даниял 5-ші сыныптан бері қазақ поэзиясына құштар. Әсіресе Абай Құнанбайұлының шығармашылығына деген ықыласы ерекше. Бүгінге дейін ақынның 200-ден астам жырын жаттапты. Өлеңдерді өреге тоқып қана қоймай, кемеңгердің келелі ойларын өмірлік ұстанымға айналдырған. Кейбір сөздер Абайдың менің өмірлік принципім деуге болады. Мәселен, ғылым таппай мақтанба өлеңінде Абайдың бір сөзі бар. Кісіне қарай, сөзіне қарай кісін ал, кісіге қарап сөз алма. Ол менің адамдарды танудағы ең басты принципім деп айтуға болады. Менде тыңдау қабілеті жақсы дамыған, сол себепті мен аудио нұсқаларды тыңдау арқылы жаттайтын. Мысалы, үй жинап жүріп те, сабақ оқып отырып та аудионы қосып қоямын, және ол мен есінде қалып қалады да келесі жолы айтқан кезде өзімен өзі айтыла береді. Талапты бойжеткен Қадырғали Қосымұлы Жалайри атындағы орта мектеп гимназиясында оқиды. Алтын белгіге үміткер. Абай әлеміне деген өзгеше махаббаты мен ерекше еңбекқорлығының арқасында бірталай жарыста топ жарған. Бірі 2018 жылғы республикалық Абай оқулары. Шығыс Қазақстанда өткен сайыста оқушы бірінші орын еленді. Ұстазы шәкіртінің елден ерек қабілетін ерте байқағанын айтады. 5-ші сыныпта осы баланың жаттау қабілетінің ерекше екенін байқадым. Мәнерін көрсетіп, өзінің жаттаған өлеңдерін керемет айтып жүргендіктен мен осы баладан бір жақсы нәтиже шығатынын байқадым. Содан бастап екеуміз кәдімгідей күнделікті жүйелі дайындыққа кірістік. Бас ақынның өлеңдерін бас алмай оқитындар қатарында Ақбота Абдрахман да бар. Ол Абайдың тұтас поэмаларын тоқтамай жатқа айтады. Мектеп кезінен ақын мұрасымен сусындаған маман бүгінде балабақшада тәрбиеші болып істейді. Өз білгендерін бүлдіршіндерге үйретеді. Нәтиже айқын. Балдырғандар Абай өлеңдерін бірінен бірі қайталамай жарыс айтады. Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді осыма. Қолымда мезгілінен кештермедім. Абай атамыздың шығармашылығымен кез келген қазақ баласы таныс болуы тиіс деп ойлаймын. Себебі біз Абайды осы балаларға үйрету арқылы бүкіл елімізді, бүкіл халқымызды әлемге танытамыз. Абайды тану балабақшадан басталуы тиіс. Күншуақ балабақшасында 45 педагог тәрбиеші қызмет атқарады. Олардың әрқайсысы Абайдың кем дегенде 10 өлеңін жатқа білет. Ұлт перзентін ұлықтайтын ұрпағы барда, ұлы ақынның әдеби мұрасы мәңгі жасамақ. Айзада Оразалы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Тегін көмір. Кешелі бері Талдықорғанда 750 тоннадан аса көмір тегін таратылды. Қайырымды қайырлы істі қаланың Атымтай жомарттары мұқтаж жандарға үлестіріп жатыр. Жақсылықты жар салмай атқарып отырған азамат шарапаты Алладан дейді. Кешеден бері қаламыздағы көмір төгетін тұйық алдында мынадай кептеліс. Тегін көмір таратып жатыр дегенді естіген халық осы жерге ағылуда. Бұл жылдағы дәстүр. Тек биыл үлестіріп жатқан қатты отынның көлемі көп. 750 тоннадан асады. Игі іс облыс имамдарының жақсылық жасап жарысай қатты қайырымдылық шарасынан бастау алған. Талдықорған өңірінің бас имамы Ардақ Нұсыпханұлының ұйымдастыруымен, сол кісінің жаңа ұйытқы болуыменен жақсылықта жарысайық деген топ құрылған. Ол былтырдан бері жұмыс істеп жатыр сол топ. Әрбір жылда осындай мұқтаж адамдарға, көп балалы аналарға тегін көмір таратамыз. Биыл да енді міне соның бір жаңағы үлкен бір іс-шара өтіп жатыр. Міне осы жерде сол жақсылықта жарысайық деген топтағы орымыз. Мұнда 1000 тоннадай көмір бар. Соны кешеден бері осы мұқтаж жандарға, көп балалы аналарға, барлықтарына қажет адамдарға кешеден бері осындай көмір таратылып жатыр. Мұнда көмір алуға кезегін күтіп тұрған көп балалы, аз қамтылған отбасылар мен жалғызбасты аналар көптеп жиналған. Сондай жанның бірі Гүлім Жұмаханқызы. Жалғызбасты ана мүгедек. 2013 жылдан бері пәтер кезегінде тұр. Қазіргі күні екі бөлмелі барақ үйді жалғалып тұрып жатыр. Ай сайын алатын зейнетақымен 11 мың алимент азық-түліктен артылмайды дейді. Осында жақсы жаңалықты естіп келгенін айтады. Көмір үлестіріп жатыр деп мешіттегі имандар айтып еді. Содан көмір алуға келдік. Мында бір рахмет имандарға. Алла риза болсын. Бұл да болса әйтеуір көмек қой, кішкене болса да бала шағамызға.
Көп-көп рахмет. Көп балалы аналар, содан кейін көп балалы. Міне-міне жолдан. Бір екі тоннадан береміз. Көп балалы аналарға. Көп балалы отырсыңдар. Тегінді тиеп алып, сыртта ақыға сатып жатқандар да анықталған. Сол себепте шын мұқтаж екендіктеріне көз жеткізу үшін қақпаның алдында келгендердің құжаттарын тексеріп жатыр. Жалпы кеше таңнан кешке дейін осы тұйықтан 250 тонна көмір тиелген. Көбі аудандардағы мешіттерге жетіп, одан әрі халыққа таратылмақ. Ал тұйық басына жиналғандардың әрбіріне кемі бір тоннадан тиеп, жөнелтіп жатыр. Имамдардың айтуынша мұндай қайырлы шаралар алдағы уақытта да жалғаса бермек. Рахат Рахымжанов, Алматы Хамит, Мади Байбосынов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Шұғыл іздеу саламыз. Алматы облысында 1964 жылға Досымхан Борантаев есімді ер адам жоғалды. Ол 18 қаңтар күні Ақсу ауданы Қызылағаш ауылындағы үйінен шығып оралмаған, сонан бері хабар ошарсыз. Қазір облыстық полиция департаменті іздеу салып жатыр. Айта кетейік, 56 жастағы азамат үстіне қара былғарыдан тігілген күртеше мен қара түсті шалбар киген. Егер суреттегі ер азаматты көрсеңіздер, немесе қандай да бір ақпараттан хабардар болсаңыздар, бірден 102 нөміріне және Ақсу аудандық полициясының кезекші бөліміне хабарласуларыңызды сұраймыз. 8-728-32-215-95, 8-771-417-11-10. Жасындай жарқ еткен ғұмыр. 30 қаңтар жазушы Саттар Ерубаевтың туған күні. Талғамы биік, талант небәрі 23 жас жасап, қазақ әдебиетінде өзіндік қолтаңбасын қалдырды. Қазақ жазушысы Саттар Ерубаев оңтүстік Қазақстан облысы Түркістан ауданында 1914 жылы дүниеге келді. Өрелі азамат өмірге сүйген жардай ғашық еді. Содан болар, қамшының сабындай қысқа ғұмырында талмай еңбек етті. Бар уақытын ізденіске, шалқар білімге арнады. Қазақ әдебиетіне баллада, пародия, эпиграммасында жаңа жанрларда келді. Жас болса да білікті басшы бола білді. Қазіргі Жасылыш газетінің редакциясын басқарды. 1-2 жыл. Одан кейін, одан бөлек орталық Қазақстанның облыс газетін басқарады. Сол жерде жүріп, жаңағы көмір өндіретін өндірістің өмірімен танысып, барлық шығармашылығын арқау етті деп болады. Сондай жасында оқи жүріп, қазақ әдебиетін білім ала жүріп, үлкен еңбектер атқарды. Мысалы жаңағы журналистика саласында, публицистика саласында жазған мақалалары, шығармалары, сыр сұхбаттар өте көп. Соларға қарап оның қайраткерлігін байқауға болады. Ерубаев әдебиет әлемінде ерекше стилін қалыптастырды. Жазушы өндірістік тақырыпта тұңғыш қалам тербет. Оның 1979 жылы жарық көрген «Менің құрдастарым» жинағы халқымыз сүйіп оқитын жаңашыл мәңгі жас шығармаға айналды. Саттар Ерубаевтың «Менің құрдастарым» романын жата жастына оқыдық. Бұл роман Саттар Ерубаевтың өз заманын суреттеген, өз замандағы тұлғалардың адамгершілігін, не болмаса адамдық сипаттан төменгі бір қасиеттерін айшықтаған, енді жағымды-жағымсыз кейіпкерлер бар. Оны эпизодтар арқылы береді, мысалы, біреудің тағдырына қатыстырып береді деген сияқты. Сонда барлығын қамтыған, таңғаласың, 23 жасар адам ойы зерек, көз-тістер көкжиегі болатын әзірге жас жазушылардың. Сондай деңгейде қалыптастырып. Жарық жұлдыздай жалт етіп ағып өткен қыршын жас қоржынында мәңгілік өшпес мұра қалды. Сондықтан санаулы болса да саналы ғұмыр кешкен Саттар Ерубаев есімі ешқашан ұмытылмақ емес. Айзада Оразалы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.